Каналға қош келдіңіздер. Каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Адамның 7 қасиет көзі. Жаратушыға ұқсас етіп сомдалған әр адам өз алдына бір микрокосмос. Адам денесінде жоғары тіршілік иелерімен иық теңестіруге мүмкіндік беретін 7 негізгі және бірнеше ондаған көмекші қасиет көздері бар. Көмекші қасиет көзі медицинада акупунктура нүктелері ретінде белгілі. Сол нүктелерге әсер ету арқылы адамның сырқатын емдеуге болады. Ал 7 негізгі қасиет көзі рухани сипатқа ие. Бұл қасиет көздерінің күйі мен сапасы жайлы мәлімет әмбебап ғарыш модулінде сақталып, тіршілік иесінің эволюциялық игілігі ретінде ғұмырдан ғұмырға беріліп отырады. Қарапайым адамда бұл қасиет көздері аз жетілген. Эволюциялық тұрғыдан дамығандардың ғана ояна бастаған немесе істеп тұрған қасиет көздері бар. Бірінші, төменгі қасиет көзі. Түп көз, құймышақтың ұшында орналасқан. Бұл қасиет көзінің шектен тыс бақылаусыз дамуы бізге өнер адамдарының өмір баянынан аян. Аумалы психологиялық күй сексуалды ауытқу және өзге дертке соқтырады. Дін бұл түп көздің қозуынан туындаған шығармашыл қуатты тізгіндеудің толық ораза тұту, оқшалану сынды тәсілдерін біледі. Бұлай істеуден бас тартқан өнер адамы кундалини өртін ішімдік, есірткі және жеңіл жүріспен өшіруге мәжбүр болады. Ал бұның бәрі өз кезегінде ауыр кармаға айналады. Тарихтан талай ұлы тұлғаның талқан болған жағдайлары жайлы білеміз. Сондықтан 6 саты перзенттері оянып келе жатқан қасиет көздерінің дамуын мұқият қадағалап, аялауы керек. Жаңа дәуірде төменгі қасиет көздерінің ықпалының бұрынғы сатылар дәуіріндегі маңызы болмайды. Сондықтан классикалық йогадан белгілі адамның ұрпақ жалғастыру қабілетін реттейтін белдегі қасиет көзі негізден көмекшіге айналады. Екінші, келесі. Төсетекте орналасқан энергетикалық қасиет көзі қуат көз. Жай адамдарда қуат көз ағзадағы энергия балансын реттейтін энергия қоры болып табылады. Эволюциялық тұрғыдан озық жанды ол өзге қасиет көздерінің жұмысын өз қорынан қамтамасыз етеді. Қуат көздің іске қосылғанының бір белгісі адам ағзасының белокты көкөніс пен сүт тағамдарынан алып, ет жемей өмір сүру қабілетінің пайда болуы. Болашақ 6 саты адамдарында энергетикалық қуат көз басқа қасиет көздерімен жарыса дамып, аз тамақты місе тұтуға, тіпті бірте-бірте энергияны ғарыштан алуға қол жеткізеді. Ет, сүт тағамдарынан, балықтан бас тарту арқылы эволюциялық негізсіз қуат көз жұмысын жасанды түрде жандандырам деу, жалпы адами міндетін орындай алмайтын көтеремдікке әкеп соғады. Үшінші қасиет көзі ырғақ көз кеудеде, қуат көздің үстінде орналасқан. Бұл адамның астрал денесінің вибрация ырғағын жасақтау үшін және сол арқылы физикалық дененің тіршілік ырғағын қалыптастыру үшін қызмет етеді. Төртінші қасиет көзі жүрек көз, жүрек деңгейінде орналасқан. Бұл басқа қасиет көздерінің эволюциялық тұрғыдан жандануын және содан кейінгі қызметін басқарады. Қоршаған ортаға деген шексіз махаббатын оята алғанда ғана адамның өзге қасиет көздері заңды эволюциялық жолмен оянуы мүмкін. Бесінші қасиет көзі көмей көз көкейде орналасқан. Көмей көзді дамытқан 6 саты адамдары оның вибрациясы арқылы физикалық дүниеде кез келген қашықтыққа эволюциялық дамуы барысында астрал және ментал дүниелерге де хабар бере алатын болады. 6. Келесі қасиет көзі ой көз, адамның басында орналасқан. Желке сүйектен басталып, қастан сәл жоғарырақ маңдайға қаратылған бағыттаушы сфералық айна секілді қызмет атқарады.
Руханияты жоғары жандардың бұл ой көзінде астрал және ментал дүниелерден алынған мәлімет сақталынып талданады. Физикалық дүниедегі болашақ оқиғаларды болжап білудің сыры ментал және астрал дүниелерінде болып өткен оқиғалардан хабардар болуда. Ой көзі оянған сайын адам өзі жинақтаған қуат қорын кеңістікке сәулелей алады. Осы арқылы түрлі энергетикалық вампирлерден қорғану үшін энергия сауатын қалыптастыруға болады. 6 саты адамдарында бұл қасиет көзі ғарышқа сейілген энергияны шоғырландырып, түрлендіріп, параллель дүниелерге жіберуге қабілетті. 7. Соңғы қасиет көзі, төбе көз, адам денесінің ең жоғарғы нүктесі, орайда орналасқан. Төбе көз адамды биік дүниелермен жалғайды. Ғарыштан келген мәлімет осы 7 төбе көз арқылы қабылданып, басқа қасиет көздеріне тарайды.